Бірде Влад пен Марк қамалып қалды. Олар 3 жыл бұрынғы құдықтағы рейдтен қашты. Бірде олардың артынан шахта бар екенін көрді. Ояқтан тағы белгісіз мақұлықтардың жобалары көріне бастады. Влад камерасын алып оларды түсіре бастады. Камераның жарығынан олардың түрлері көріне бастады. Оларды рейдке қатты ұқсады. Ол құдықтан қамалған еді ғой. Ол қалай шықты деген сұрақтар оларға маза бермеді. Олар қатты уақыт тұрды. Сырттан және біреудің жүрген даусы естілді. Ей, мұнда кім бар? Сендер ме екен? Ей, мұнда не істеп жүрсіңдер? Үйге қайтсаңдар. Кеш болды. Әке, мұнда рейд бар. Бірақ әкесі оларға сенбей қояды. Ешқандай да рейд жоқ. Рейд құдыққа қамалған. Ал сендер жүріңдер. Кеш болды, үйге қайтайық. Олар орманда келе жатты. Жол алыс еді. Біраз шақырым жүру керек, тура келетін. Бірде жер сілкінді. Және де Марк пен Владты және әкесі сол бір шұңғырға түсті. Ол шұңғыр өте қараңғы және өте қорқынышты еді. Әкесі құлқаяқ деп ойланды. Сөйтіп қолындағы шамын жаға бастады. Шамын жаққанда оның шақта екені көрінді. Ол шақта өте ескі екен. Біраз жүріп көрейік, мүмкін жол табылар деген мақсатпен олар жүре берді. Жүргендеріне 2 сағат болды. Бірақ ештеңе табылмады. Бәрі де қорқып келе жатты. Себебі бұл жақта түрі өте қорқынышты еді. Бірде олардың артынан біреудің жүрген даусы естілді. Сол жаққа әкесі шамын жаққанда Тез қашыңдар. Мен оны көрмей тұрам. Сонда балалар қашты. Ал әкесі шахтада рейдпен бірге қалды. Олар сыртқа әрең шығып құтылды. Ол ескі шахта екен. Және де онда рейд өмір сүреді екен. Олар телефонын алып полицияға қоңырау шалды. Полиция тұтқаны кеш алды. Және де полиция 10 минуттан кейін жетті. Сонда әкесін тапты. Әкесінің көйлегі жыртылған, денелері тырналған екен. Бірақ ол өлмепті, әлі тірі еді. Сол күннен бастап осы орманға қорғаныстар қойылды. Және қорғанысқа мықты солдаттар болды. Және осы орманға кіруге тыйым салды. Ал орманда ешқандай рейд байқалмады.